Қайырлы күн! Сіздермен Ауа Айрин каналының қыз келіншектерге арналған мамандықтар айдары. Каналымызды жоғалтып алмау үшін подписаться етіп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Бүгін бізде қонақта 1,5 айда жарты миллион табысқа шыққан декреттегі ана өзінің бизнесімен таныстыратын болады. Динара ханым, қош келдіңіз! Қош көрдік. Өзіңіздің бизнесіңіз, қазіргі таңда бизнесіңіз жайлы айтсаңыз және не себепті келдіңіз бұл бизнеске, сол туралы қысқаша мәлімет берсеңіз. Менің қазіргі жасап жатқан бизнесім бұл жөргек, яғни кішкентай балаларға арналған жөргектер. Мен бұл бизнеске келген себебім, менің өзімнің осы екінші бөпемді босанғаннан кейін балама кішкене аллергия бере бастады. Қазіргі нарықтағы, яғни магазинде сатылып жатқан жөргектерді қолданған кезімде аллергия бере бастады. Содан кейін маған врачтардың ұсынысымен басқа жөргекке ауысуымды ұсынды. Сол кезде мен іздеп отырып, Инстаграм парақшасынан бір блогер арқылы осы қазір мен сатып жатқан Бэби және Мами Бэби деген подгузниктерді сатып жатқан дилер партнерді тауып алдым. Сол кісіден заказ беріп көрдім, и мен балама да ұнады, сапасы да өте жоғары болды. Содан кейін 1-2 айдай заказ бердім, 1-2 ай бақыладым жұмыстың барысын, қалай жүреді, қалай жұмыс жасайды деп. Содан 1-2 айдан кейін өзім де жұмыс бастадым. Ең минимальный заказ бұл жерде 100 000 теңге болатын болды. Сол 100 000 теңгемен бастап, өзім бастап көрдім. Бір аптаның ішінде сол товарды мен уже тез сатып, қазіргі таңда 1,5 айдың ішінде уже менің оборотымда қазір 1,5 миллиондай оборотымда товар бар. Яғни күнделікті менде 15-20 пачка подгузник сатамын. Яғни күнделікті қалтамда 15-20 мың теңге таза табысым. 1,5 айдың ішінде сізде тұрақты табысыңыз, яғни 500 000 теңге, жарты миллионға шықты, иә. Сондай ақ қандай интернет желілермен жұмыс жасайсыз? Мен негізінде қазір көбінесе тек Инстаграм парақшасы арқылы жүргіземін. Инстаграм парақшасына стористер саламын, жаңағы публикация шығарамын. Жөргектен қанша пайда қалады сізге? Бір жөргектен 1200, 1300 теңге пайда қалады бір пачкадан, то есть бір пачка, бір упаковкадан сол пайданы көреміз. Ал бір блоктан 6000, 7000 пайда табады, табуға болады. Бір күнде сіз, яғни, 20 блокқа дейін сата аласыз? Иә, 20 блокқа дейін сата аламын, өйткені бұл өте өтімді товар болғаннан кейін, бәрінің кішкентай бөпелері бар, барлығы қолданады. Сол себептен күнделікті сұранысқа ие, күнде клиенттер жазады, күнде звондайды, қала бойынша жеткізіп береміз барлығына. Алло Айрин каналының көрермендері үшін, мысалы, осы бизнесті үйренгім келеді деп отырған қыз келіншектерге сіздің Инстаграм ссылкаңызды беретін болсақ, міндетті түрде үйретесіз ғой? Әрине, үйретемін. Менімен бірге жұмыс жасаймын деген, қазіргі таңда менде өзімнің өзімнен кейін тіркелген төрт қыз бар. Төрт қызға бизнестің қыр үйреттік, яғни олар да уже қазір үлкен оборотқа, үлкен жаңағы оптовиктердің қатарына кіргізіп жатырмын. Олар да табыстарын тауып, күнделікті жақсы нәтиже көрсетіп жатыр. Міне, құрметті көрермендер, сіздер де үйде отырып, тек қана Инстаграм болмаса WhatsApp желісі арқылы айына кемі жарты миллионға дейін табыс табуларыңызға әбден мүмкін. Толық ақпарат алу үшін сіздер төменге мен Инстаграм ссылка қалдырамын Динара ханымның. Сол арқылы, Динара ханымға жазу арқылы сіздер табыс табу мүмкіндіктеріне ие боласыздар. Басқа қандай тақырыптарыңыз, басқа қандай тақырыптар қызық болады, төменге комментарий қалдыру арқылы сіздердің тақырыптарыңызды кейінгі эфирде шығаратын боламыз. Қош, сау болыңыздар!